Американың Аризона мен Техас штатында COVID-19 кеселен қайтыс болған марқұмдардың мәйтін сақтау үшін тоңазқыштары мен арнайы құрылғыларға тапсырыс беруде мәйтханаларда орын жоқ. Техас штатының Сан-Антонио қаласында екі трейлер келіп жеткен, тағы да үш көлік келеді деп күтіліп отыр. Ауруханаларда COVID-19 кеселінен қайтыс болған жандар көбі жерлеуді кейінге шегеріп жатыр. Бұл дегеніңіз ауруханалар үшін мәйітханаларда бос орын жоқ дегенді білдіреді. Бейсенбі күні Техаста вирусты 10457 адамның жұқтырғаны анықталған және сырқаттан 159 адам өлімі тіркеліпті. Техасқа қарасты Камерон мен Идиалгода мәйітті сақтайтын трейлерлерді бөліп жатыр. Барлық сақтық шараларын сақтау жүретін норманы қайта орнатуға жет, бетперде кейіп, адам көп жүретін орындарға бармай, арақ қашықтықты сақтап, тек жақын адамдармен ғана қарым-қатынаста болуға жет. Осы шараларды ұстанғанда ғана COVID-19-дан қайтыс болатын жағдайларды азайтуға болады. Ал Аризона штатына қарасты Марикопа өңірі жүздеген мүрдені сақтау үшін 14 тоңазытқышқа тапсырыс берген. Аталмыш аймақта марқұмдардың саны мәйітханалардың сыйымдылығынан екі есеге асып түсіпті. Әлі күнге дейін вирус шарықтау шегіне жеткен жоқ. Сәуірде Нью-Йорк қаласында 10 шақты трейлер қолданылған болатын, себебі бір күнде вирустан қайтыс болған жандардың саны 700-ге дейін жетті. Ханта-Мансийскі автономды өкірігінде орман өрті өршіп тұр. 16 шілдедегі мәліметке қарасақ, өңірде 25 қызыл жалын ошағы бар. Тілсіз жау 12 000 гектар жерге таралып, тұрғын үйлерге жақындап қалыпты. Сол себепті өңірде төтенше жағдай жарияланған. Тілсіз жаумен 700 адам күресіп жатыр. Өртті сөндіру үшін 40 бөлімше мен 17 авиатехника жұмылдырылыпты. Только что закончили авиаразведку Советского района. Жаңа ғана Кеңес ауданында әуе бақылау қызметін аяқтадық. Өртті сөндіру қиынға соғатын жерлерді қарап шықтық. Әуеден жағдайды бақылауға алып, осы қызыл жалынды сөндіру үшін барлық тапсырмаларды жүктедік. В первую очередь на эти пожары. Берліктің хабарлауы бойынша өрттің 90% ауа райына байланысты, тұтанған қалған 10% адамның кінәсі. Өткен жылы осы уақытта өртке оранған аумақ 9 есеге дейін аз болған. Үлкен жетіліктің барлық қаржы министрлері коронавирус тоқырауынан әлемдік экономиканы барынша сақтап қалып, қолдау үшін барлық қолдан келген механизмдерді қолдануға келісті. Министрлер болашақтың бұлыңғыр екенін айтып, әзірге ештеңе нақты еместігін атап өтті. Министрлер мен орталық банктің басшылары онлайн кездесуден кейін ортақ қаулы қабылдапты. Олардың пікірінше, әлемдік экономика карантин шектеулерін алып тастағаннан кейін біртіндеп қайта қалпына келмек, алайда нақты өсу болу үшін бірқатар шараларды қабылдау қажет. Егер біздер жеке секторға бұрынғыдай қысым көрсетсек, нәтижесінде олар кедей елдерге арналған көмекке қол созады. Бізге баланс керек. Осы секторды жігерлендіру қажет. Шенділердің сөзінше 73 кедей елдің 43-і жыл соңына дейін қарыздың пайыздарын бұғаттап қоюды сұрап отыр. Нәтижесінде 5,3 миллиард доллардай қаражатты министрлер санай алмай отыр. Байқуатты елдерде шығынға шаш етектен батуда. Сауд экономикасына қатысты айтатын болсақ, біздер осы жылдың бірінші кварталында экономикадағы төмендеу байқалады. 1%-ға төмендеді. Біздер екінші кварталда да жағдай мәз емес деп отырмыз, себебі барлық шектеулер осы екінші кварталда болды. Үлкен жетіліктің министрлері тоқыраудан шығатын ортақ стратегияны жасақтауға келісім берді.
Амстердамдық компания газды сусындарды құюға пайдалануға болатын экологиялық пластикті жасақтап шығарды. Аталмыш экопластикті биополимерден жасайды, оны келешектің полиэстері деп атайды. Ол қазіргі полиэтилендерді алмастыра алады. Әдетте аталмыш пластикті тауарларды қаптау үшін қолданады. Өткен жылы компания жобаға қатысып, өсімдік материалдарынан қағазды шығарған еді. Оларды қайта өңдеуге болады. Сусын сақтайтын бөтелкелерді жасақтау үшін биопластиктің жіңішке бөлігі жетіп жатыр. The mechanical properties, you don't have a, let's say, a good bottle in your hands. So that's why PEF. Міне осы себепті биопластик пен қағаз бөтелкілер бір-біріне жарасымды келеді. Қағаз мақта ыдыстың ішінде сұйықтықты біраз уақытқа дейін сақтау үшін жұқа пластик қажет. Компания қызметкерлері пластикті қоқысқа тастағаннан кейін ол табиғи ортада бірнеше жылдың ішінде ыдырайды дейді. Әдетте кәдімгі пластиктің ыдырау үшін бірнеше ғасыр уақыт қажет. Жасақтаушы мамандар пластикті түрлі салада қолдануға болады деседі. Бұл материалдарды талшық, мата мен киімнен де жасауға болады. Біздер азық-түлік және азық-түлік емес заттарын орауға арналған пленкаларды жасақтауға арналған түрлі мүмкіндіктерді қарастырып жатырмыз. Компания барлық тәжірибелерін жалғастыруда. Олар жаңа биопластик түрлі жағдайда қалай ыдырайтын тексеріп жатыр. Мамандар 2023 жылы өздерінің фабрикаларын ашпақшы. Мамандар аталмыш материал көпшілік арасында танымал болып, қоршаған ортаны қорғайтын жандардың арасында танымал болады деп үміттенеді. Ұлыбритания Гонконгпен экстрадициялау туралы келісімді тоқтатып қойды. Лондонның мақсаты бұрынғы Біріккен Корольдіктің колониясына біреу-біреуді экстрадициялауына жол бермеу. Жақында Пекин автономды өңірде бірден ұлттық қауіпсіздік туралы заң жобасын енгізу туралы шешім қабылдау бұған түрткі болды. Жаңа заңға сәйкес күдіктілерді материктік Қытайға сот үшін жөнелте алады, ал аралды компартия басқаратыны белгілі. Үкімет экстрадициялау туралы келісімді шұғыл әрі белгісіз уақытқа тоқтатып қою туралы шешім шығарды. Ұлыбритания келісім арқылы берген адамға қатысты нақты кепілдік берілген кезде ғана өзгерістерді енгізетін болады. Британдық үкіметтің ойынша заңнама өңірдің бостандығы мен сот жүйесіне шектеу қояды. Кейбір сарапшылар құжат Гонконгта демократияға үндейтін жандарға арналып қабылданған деседі. Ұлыбританияның бұл шешімі Пекин мен Лондон арасындағы қарым-қатынасты одан сайын үдете түспек. Өткен аптада премьер Борис Джонсон ұлттық 5G желісін құруда қытайлық телекоммуникациялық алып Huawei-дің өнімдерін пайдалануға тыйым салды және үкімет барлық құрылғыларды 2027 жылға дейін алмастыруға шешім шығарды. Ал Гонконгтың демократиялық белсендісі Джошуа Вонг жергілікті парламентке сайланғысы келеді. Бұған дейін оны бірнеше мәрте сайлауға қатыстырмаған еді. Ертеректе праймерс барысында оппозицияның жастары еге тартқан демократияның өкілдеріне қарағанда бұқараның қолдауына ие екендігі анық байқалды. Сарапшылар оппозиционерлердің жеңіске жетуі мүмкін дейді. Себебі бұқара халық ұлттық қауіпсіздік туралы заңға қарсы шыққасын ол жандарда қолдап дауыс береді екен. Ал сайлау 6 қыркүйекке жоспарланып отыр. Заң шығарушы органның күші өзгерсе, оппозицияның да жағдайы өзгермек. Дауыс беру барысында депутаттардың жартысын ғана сайлап, қалғандарын тағайындайтын болады. Ресейдің бірнеше өңірі қызыл жалынмен күресіп жатыр. Ханты-Мансийск округының төтенше жағдай министрлігінің мәліметіне сүйенсек, қазіргі таңда 13300 гектар жерде 19 орман өрті тіркелген. 7 из них тілсіз жаудың жетеуі сөндірілді. Олардың жалпы аумағы 7600 гектарды құрайды. Экономикалық нысандарға, елді мекендерге қызыл жалыннан келетін қауіп жоқ. Атесного пожара отсутствует. Аптап ыстықтың кесірінен тілсіз жау таралып жатыр. Ғалымдар биыл жазда Сібірде ауа райы ыстық болады дейді. Маусымда ауа райы 38 градус ыстықты көрсеткен. Орман өрті Орал мен қиыр шығыста да тіркеліпті. Сложная обстановка сложилась.
Сібір мен қиыр шығыстағы бірқатар аудандарда жағдай қиын. Сол себепті кейбір аудандарда төтенше жағдай жарияланды. Қыста қар аз болып, көктемде жауын шашын аз түскесін, биыл орман өрті маусымы уақытынан бұрын басталды. Тілсіз жауды бірінші рет қаңтарда тіркедік. Впервые за всю историю космического мониторинга в этом году зафиксирован лесной пожар за северным полярным кругом. Мәселен, Свердловск облысында Денишкин камен қорығы жанып жатыр. Жалпы жалын 19 гектар жерге таралған. Аталмыш қорықтың судан алыс орналасқаны өртті сөндіруде кедергі келтіріптір. Ресейдің орман шаруашылығы агенттігінің келтірген дерегіне сүйенсек, 20 шілдеде жалпы тілсіз жаудың аумағымен қызыл жалында сөндіру 4-тен 1-ге азайып 28 гектарды құрапты. Немістің технологиялық компаниясы COVID-19 кеселін жөтелден, түшкіруден, немесе науқастың дауысынан тани алатын бағдарламаны жасақтап жатыр. Аталмыш компания Баварияда түрлі дыбыстардың жиынтығында жасанды интеллекті пайдалануда. Қатысушыларды жөтелдердің түшкірген дауыстарымен сөйлеген сөздерін жазып алып, сайтқа жүктеуді сұрап отыр. Сайтта сау адамдармен және COVID-19 диагнозы анықталған адамдардың дауыстары сақталады. Жақында компанияға бұқараның қолдауы қажет болады. Бізге сапалы мәліметтер керек. Бұл дегеніңіз COVID-19 диагнозы қойылған адамдардың аудио жазбасы керек деген сөз. Және жұқпалы вирус диагнозы расталмаған жандардың да дауысы қажет болады. Егер біздерде ақпарат көп болатын болса, технологияларды дұрыс әрі тиімді пайдалана аламыз. Бағдарламаны жасақтаушылар дауыс арқылы адамның жасын, жынысы мен денсаулығының күйін анықтауға болатындығын айтады. Бағдарламамыз шағын топтарды сынақтан өткізді. Бағдарламаны тиісті деңгейіне дейін көтеріп, жұмыстанғаннан кейін оны көпшілікке таныстыратын боламыз. Содан кейін адамдарға мәліметтерді тапсыруын сұраймыз. Бағдарламаның жасақтаушылары Германияның үкіметі жасақтаған өзге бағдарламамен біріктіргісі келіп отыр. Осылайша қос бағдарлама арқылы коронавирусты жұқтырған адамдарды бақылауға болады. Аталмыш бағдарламаны 6,5 миллион адам жүктеп алыпты. Германия мен Европаның Италия, Польша мен Латвия сынды елдері эпидемияның таралуын бақылау үшін мобильді технологияны пайдаланып отыр. Ол елдерде Bluetooth-ты қолданып, вирус жұқтырған адамдарды анықтайды. Кейін ұялы телефонның иесіне коронавирус анықталса хабарлама берет. Осыдан 21 жыл бұрын 20 шілдеде Қытай Фалингун рухани практикасын ұстанған жандарды қудалай бастады. Биыл 20 жылдыққа байланысты әлемнің 30 елінен 600 саясаткер елді бұл қудалауды сынғалып ұжымдық хат жазыпты. Бұдан бөлік ақыштың 30-ға жуық заң шығарушысы ресми хат жолдаған. Олар рухани практиканы ұстанған жандарға алғыстарын білдіреді. Заң шығарушылар азаматтардың діни бостандығы қорғалу керек деп есептейді. Қытайда 1999 жылдан бері Фалингун тәжірибесін ұстанған жандарды заңсыз түрмеге жауып, оларды қорлап тіпті өлтіріп тастайды. Өткен жылы Лондонның тәуелсіз трибуналы Қытай Халық Республикасының билігі Фалингун тәжірибесін ұстанып түрмеде отырған жандардың рұқсатынсыз органдарын алатындығын хабарлады. 90-шы жылдардың басында Қытайдың мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдары аталмыш практиканы мақтап, оның денсаулыққа пайдалы екендігін жарыса жазған еді. Бұрынғы Қытай Халық Республикасының бас хатшысы Цин Цзимин қудалауды қолға алды. Экспаша рухани тәрбиені ұстанушылардың саны компартия мүшелерден көп болғаннан кейін қудалауды бастаптымыз. Ақыштың халықаралық діни бостандық комиссары қытайлық режимнен репрессияны тоқтатуды сұрап отыр. Коммунистік Қытай әлемнің діни бостандығына үлкен қауіп төндіріп отыр. Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Қытайдағы діни қудалау кең көлемде болатындығын айтады. Біздер Қытайдағы христиан, мұсылман мен будда дінімен Фалингунды ұстанушыларды қудалап жатқанына алаңда отырмыз. Азаматтарды діни көзқарасына байланысты қудалап жатыр. Және біздер жақында қабылданған ұлттық қауіпсіздік туралы заңға да алаңдаймыз. Біздер осы заң жобасы қудалауды көбейтеді деп ойлаймыз.
Ақштың халықаралық діни бостандық бойынша елшісі Сэм Браунбек Фалюнгун тәжірибесін ұстанушыларын қолдап, арнайы бейне жолдау жазған. 2021 жыл репрессияның 22 жылға созылған уақыты болмасын, келер жыл Фалюнгун тәжірибесін ұстанып, оларға құрмет көрсететін жыл болсын, барлық Қытайдың тұрғыны өзінің дінін еш қысымсыз ұстанса дейміз. Фалюнгун немесе Фалюндафа бұл рухани тәжірибе, тәжірибеде түрлі жаттығуларды жасап, шындық, адамгершілік пен сабыр принциптерін ұстануға шақырады. Қытайда Фалюнгун танымал болған кезде 70 миллион адам рухани тәжірибені ұстанған деседі. Бүгінгі таңда аталмыш тәжірибені әлемнің 110 елінде кеңінен қолданады. Демалыс күндері Коста-Риканың полициясы Кариб теңізінде 3 тонна 367 келі болатын кокаинді тәркіледі. Ол есірткі сатушыларына ауыр соққы болды, себебі тәркіленген наша 20 миллион доллардай тұрады. Пос операция барысында тәртіп сақшылары 7 колумбиялық және Гондурастың бір азаматын тұтқындапты. Бұл операцияда 2 маңызды элемент бар, бірі Колумбия болса, енді бірі АқШ. Колумбия бақылау бойынша ақпараттарды берсе, АқШ қайық пен ұшақтарды ұсынып отырды. Бұл білім тәжірибемен осындай жағдайда бірге жұмыстануға көп мүмкіндік берді. Бірінші операция барысында Коста-Риканың жағалау күзеті Кауита қаласының жағалауының маңында тыйым салынған заттардың 1300 келісін тәркілеген болатын. Кемедегі экипаж мүшелері түгелдей тұтқындалыпты. Олар Колумбиядан келген деген болжам бар. Колумбияның барлау қызметінің мамандары қылмыскерлер пандемияға байланысты нашаларды сатып алып, оларды шетелге жібермегені туралы хабарлапты. Біздер қоймалардың қашан толып, олардың қашан тасымалдайтын білмейміз. Нашаны сатып алғысы келетін жандар көп, қазір есірткінің бағасы қымбаттап жатыр. Біздер қылмыскерлерді қолға түсіруге дайын болдық. Орталық Америка есірткі тасымалдаушылар үшін нашаны өзге елдерге жіберетін маңызды мекеннің бірі. Ықпалды қылмыскерлер оңтүстік Америкалық кокаинді алып, Мексика шекарасы арқылы АқШ-қа тасымалдайды. Грекияның шығысында орналасқан Пелопоннес аралында қызыл жалынның таралмауы үшін мамандар барынша жұмыстанып жатыр. Қарағай орманы жануда. Уэркенгри ауылының қасына келіп, тұрғын үйлерге жақындап қалыпты. Билік өкілдері ауыл тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіргендігін хабарлады. Тілсіз жау жарылғыш заттар сақтаулы тұрған әскери базаның қасына жақындап қалыпты. Ауданды қара тұман басқан, тілсіз жау екпіні қатты желдің кесірінен оңтүстікке бағытталған. 70-тен астам өрт сөндіруші қызыл жалынды сөндіріп жатыр. Тілсіз жаумен күресу үшін 5 тікұшақ және 2 ұшақта жұмылдырылған. Еріктілерге көмекке келіп жеткен мамандардың жұмысын Грекияның өрт сөндіру қызметінің басшысы бақылауда. Басшы оқиға орнында жұмыс жасап жатыр. Тілсіз жауды сөндіру үшін қосымша күш келіп жетеді деп күтілуде. Грекияда жазда көп өрт болады. Әдетте тілсіз жау қауіпсіздік ережелерді сақтамағандықтан тіркеледі. Ел тарихындағы адам көп шығыны болған өрт оқиғасы 2018 жылы Мати курорттық қаласында болды. Сол кезде бірнеше сағаттың ішінде 100-ге жуық адам қайтыс болды. Марқұмдардың ішінде балалар да бар. Он жасар емендік Хасанның салмағы небәрі 10 келі. Ол жарып тамақ ішпейді. Хасан секілді емендік мыңдаған бала аш құрсақ жүр. Азаматтық соғыс кезінде Хасанның жанұясы 5 жерге қоныс аударыпты. Қазір бүлдіршіннің отбасы Хаджа қаласының маңында орналасқан ауылда қоныстанған. Балалардың ата-анасы 7 бүлдіршінді асырауы керек, бірақ табыс табатын мүмкіндік жоқ. Хасан жарып тамақ таңбағасын жүре алмай қалыпты. Хасан ауырып қалды, ол сөйлей алмайды және оның дене қызуы көтеріліп тұр. Біздің тіпті оны емдететін ақшамыз жоқ, біздер не істерімізді білмей отырмыз. Хасанның әкесі ашқұрсақ адамдарға көмектесетін ауруханаға баласын апарған дәрігерлер баланың дені сау дейді. Негізгі мәселе оның жарып тамақ ішпеуінде болып отыр. Өзге балалар секілді Хасанға ойнап және мектепке баруға жат, бірақ ол ойнамайды және мектепке бармайды. Ол құдды қамақта өмір сүріп жатқандай аштық депрессияны үдете түседі.
Бұрындары елде ешқандай ресми түрде аштық жарияланбаған еді. Алайда қазіргі жағдай қиындай түскен су тасқыны шегіртке мен күрес. Гуманитарлық ұйымдардың қаржы беруді азайтуы, карантин талаптарының енгізілуі жағдайды қиындатуда. Соңғы аптада повстанцылық хусейттер мен үкіметтің күштері арасындағы қарулы қақтығыс тағы да тұтанды. Сәуірде Біріккен ұлттар ұйымының жаһандық азық-түлік бағдарламасы Йеменнің солтүстігіне арналған көмекті 2 есеге дейін қысқартты. Қазір елде 20 миллион адам шарып тамақ ішпейді. Тамыздың аяғында азық-түліктің көмегінсіз 2 миллионнан астам йемендік бала аш құрсақ өмір сүруі мүмкін. Қазір әлі де кеш емес, қазір жұмыстану керек. Егер біздер операцияларды көбейтсек, Йеменді гуманитарлық көмекпен қамтамасыз етсек, жағдайды өзгертуге болады. Қазір жұмыс жасайық, қаржыландыруды жалғастырайық. Сонда ғана адамдар аш құрсақ өмір сүрмейтін болады. Йемендегі азаматтық соғыс 2014 жылдан басталды. Үкіметтің әскерін Сауд Арабиясы, басшы болатын араб коалициясы қолдауда. Хусейттерді Иран қолдайды. Қос тарап арасындағы кикілжіңнің кесірінен бейбіт тұрғындардың 80% гуманитарлық көмекке иек артып, сол арқылы күн көріп отыр.